Шығарылым жалғастырамыз. Жаңақорған ауданында ұлағатты ұстаз Хадиша Баязитованы еске алу кеші өтті. Айнымас Асыл атты басқосуда оның тәлімін алған шәкірттері ой бөлісті. Математика пәнінің мұғалімі Хадиша Баязитова білім саласына сүбелі үлес қосқан жан. Еңбек жолын қарапайым ұстаздықтан бастаған ол 1969 жылы Төменарық ауылындағы мектептің директоры қызметіне тағайындалады. Сол сәттен ақ оның іскерлігі көпшінен дараланып, ауыл мектебі біраз жетістікке жетті. Кейін аудан басшылығының ұсынысымен Жаңақорғандағы нөмірі 125-ші мектептің директоры қызметіне келді. Хадиша Баязитова енді ғана еңсе тіктеген білім ордасының материалдық техникалық базасын нығайтып, аудандағы алдыңғы қатарлы мектепке айналдырды. 45 жыл білім саласында жұмыс істедім. 45 жыл білім саласында жұмыс істегенде біздің алдымызда ең көш басшымыз болып осы Хадиша апайымыз тұрды. Апайдан біз үлкен жолдар, үлкен тәлім тәрбие, аналық жағынан да тәлім тәрбие алдық. Менің артымнан ерген сіңлілерім, шәкірттерім былай болу керек деп апай бізді әр аптаның жұма күнінде бір сағат бізге сабақ өтетін. Қазақта сөз бар, алталаштың басы қосылса төр ұстаздық деген. Міне сондай нағыз құрметке лайықты біздің Хадиша апамыз деп айтар едім. Бұл кісі бүкіл мыңдаған ұрпақтар тәрбиеледі. Біз бұл кісіден әрдайым үлгі аламыз, өнеге алдық, тәрбие алдық, соғысының жолын жалғастырып келе жатырмыз. Хадиша Баязитова 1993 жылы зейнетке шығып, қоғамдық өмірге белсене атсалысты. Әсіресе, қыз бала тәрбиесі, оқу-ағарту саласына қатысты өзекті мәселелерді көтерді. Айтар сөзі бар, ұсынысы бар, пікірі бар, білім саласынан, бала тәрбиесі саласынан, жалпы адами болмысын қалай қалыптастыру керек шәкірттерді, ұстаздарды қалай тәрбиелеу керек, жалпы осы жағынан бір кең мәнді мағлұмат еститінмін ол кісіден. Бала жанының бағбаны ұстаздықпен қатар шығармашылықпен де шұғылданды. Бақытымды босағамнан күтемін. Айнымас Асыл атты жыр жинақтары жарық көрді. Отбасымен бірге шығармашылықта қатар алып жүрген анамыздың қаламынан туған көп деген шығармалары сол кездегі мерзімді басылымдарда жарияланып, Қазақстан әйелдері журналында, Білім және еңбек журналында жарияланып, Мұқағали Мақатаев, Фариза Оңғарсынова сынды алып, әдебиеттің алыптарынан біздің үйге хаттар келгенінде біздің есімізде. Тағылымды шара барысында нөмірі 125-ші орта мектепте Хадиша Баязитова атындағы арнайы кабинет ашылды. Қозгөрпе Шасыраулы, Ғалымжан Қожақов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан.